Неге 500 жүрсіз? Көп сұрақтар болып кетті. Ол ялян деген не? Яғни 100 теңгеге шыққан товар сізге 1000 теңгеден барады деген. Қандай товарлар бар деген кезде? Аксессуарлар, соткаға керекті наушник, колонкалар, үйге қажетті заттар, кухняға қажетті мелкая техника, даже текстиль, посудаға дейін бар. Базардың ішіндегі адамдар осы кезде уже кашаққа кетіп кеткен. Ялян деген осы базар, әр қалада өзінің базары бар. Бірақ соның ішіндегі Q-Market деген компания. Интернет магазинде қарайық, бағасын қарайық, біздің бағаны көрсетеді. Мынау бізде 2600 теңге, Каспий магазинде ең арзан баға 9729 теңге деп тұр. Ары қарай көрсете береді. Ассалаумағалейкум достар. Бүгін міне Қуан екеуміз Ялянның бүкіл не істеп жатыр, не қойып жатыр, соның жұмыстарын сіздермен бірге айтатын боламыз. Негізі біздер кеше бар болғаны Қуан екеуміз отырып Қазақстанға бір шығайықшы деген үмітпен шығып едік, сөйтсе қанша халыққа керек екенін оны түсінбей қалыппыз. Енді көп сұрақтар болып кетті. Ол ялян деген не? Оның ішінде қандай заттар бар? Не істейміз? Не қоямыз? Неге сендер басқа қаладан ашып жатсыздар? Себептері не? Біз қалай сіздерге партнер бола аламыз? Деген әңгімелер өте көп болып кетті. Сол үшін де достар, біздер сіздермен бірге өткет. Сол сіздердің сұрақтарыңызға біз толығымен осы YouTube каналда жауап беретін боламыз. Қуан, ассалаумағалейкум. Сізге Алла разы болсын. Давайте мен сіздерге бірінші Қуанды таныстырып кетейін. Қуан деген жігіт, өзіңізді айтыңыз, қанша жыл, қанша уақыт осындасыз? Кімсіз өзі вообще? Неге 500 жүрсіз? Мен осы енді базардамыз жалпы. Осы базарда Яландамыз. Жаңа Яланға келгенімізге бір 2 жыл болып қалды. 2019-дан бері осындамын. Жалпы осы салада жүргенімізге 2015-тен бері біраз жыл болды. Соңғы уақыттарда жүйелі түрде істеп жатырмыз. Енді масштабқа деп сізге жолықтық қой міне. Нәтижесі болып жатыр. Сізге рахмет, сізге Алла разы болсын. Жаман емес, енді аз жемісін көріп жатырық. Енді Құдай бұйырса, енді әр қаладан деп жобамен бастадық қой негізі. Мен қазақша түсіну бойынша. Сонымен енді басталып кетті, жолға шығып кеттік. Күтіңіздер бұйырса. Ең арзан бағамен әрбір қалаға барамыз, сіздерге жеткізіп беру. Сол жолда қызмет етіп отырық бұйырса. Енді бұл жерде давайте тоқталып кетейік. Арзан баға деген кезде елдер тек рекламада бізде арзан дейді. Мен сіздерге давайте түсіндіріп кетейін. Арзан деген не? Былайша алатын болсаңыз, бір зат заводтан шығады дағы, ол Қазақстанға келем дегенше бір адам арқылы келеді, бір делдал арқылы. Қазақстаннан міне Ялянға кіреді. Яляннан келеді, бұл жерден тағы да қаладағы неге кіреді, жаңағы базарларға кіреді. Енді есептеңіз. Осылай келіп сізге товар жетем дегенше заводтан 4-6 адамнан өтеді. Яғни 100 теңгеге шыққан товар сізге 1000 теңгеден барады деген сөз. Енді осы жағдайда біз не істедік? Біз жаңағыдай, ойбай бізде арзан деп, ойбай бізде не, біз ақша таппай жатырмыз. Жоқ, біз өзіміздің ақшамызды тауып жатырмыз. Бірақ сіздерге не үшін арзан деген кезде, міне заводтан зат шығады дағы, міне Алматыға кірер-кірместен бірден сіздің есігіңіздің алдына барады. Яғни сіздің қалаңызда біз боламыз. Одан бөлек сіздермен бірге біз қандай товарлар бар деген кезде? Бытовая техника, хит товар, посуда, текстиль, сезондық товарлар, сол алдында да айттық, сол товарлар ғой. Одан басқа қазіргі уақытта сұранысқа товар, хит товарға бөліне береді ол. Тек қос товарға болсын, кете береді да, не сұранысқа сол товарды әкелеміз ғой бұйырса. Енді давайте качествоға келіп тоқталатын болсақ, біздер қазір мысалға былайынша алатын болсаңыздар, Технодом, Сулпактан заттар алып жүрсіздер ғой. Сол жердегі біз качествоны сол бере аламыз. Неге? Өйткені біздер заводпен өзіміз тікелей сөйлесеміз. Заводпен Қуан тікелей сөйлескендіктен завод қайтады. Ағажан, мына жақта кісілерден ұят болмасын. Сондықтан да бізге товардың качествосы көбірек керек. Давайте бір пример, мен сіздің ана примеріңіз маған ұнап қалды, жаңағы анау Өзбекстаннан келіп жатқан техниканың качествосын анау провод жөнінде деп айттыңыз ғой. Качество деп түсіндіріп өтейікші. Не нәрсеге көңіл аударамыз біздер? Бұл жерде былайға мысалы Өзбекстаннан шығып жатқан товарларға бір риза болатын ол кісілер әрбір заттың несіне нақты по фактың бөлінеді. Мысалы әсел пешті айтып кетейін мен. Алдында да айтып едім. Әсел пеш негізі духовка 33 литр дейді, бірақ әсел 33 емес, 30 литр негізі. Өзбек бауырларымыз 33 па тура 33 жасап жатыр. Одан ана проволокалары ыстыққа шыдау үшін қалың қылып жасап жатыр. Потом ішіндегі эмалдар болады ғой. Көбінесе нан пісіреді, тәттілерді істейді, қарайып кетеді. От емалдар қараймайды ана кісілер. Қазіргі Магна деп сатып жатқанымыз, оның 32-сі бар, 36-сы бар. Екеуі де өте жақсы. 36-сы не бар, 32-сі не бар, 18 мың теңге. 36-сы бізде 20 мың теңге. Олар Технодом, Сулпакта қанша? Технодомда енді примерно 25-30 сондай болу керек. Уже почти уже 20-30% бар. Енді өздерінің өз жерде аренда қымбат. Аренда бар, сотрудник бар деген сияқты. Бізде енді кішкене шығын аз соған байланысты. Одан прямо немен жұмыс жасаймыз деген сияқты.
Енді қараңыздар, сіздерде тағы да сұрақ шығып жатыр. Біз неге сіздің қалаңызға бардық деген кезде, біз чтобы жаңа айтып отқандай, мына жолға қайтадан төлемес үшін, уақытыңызды жоғалтпас үшін біз сіздің қалаңызға үйден шықтыңыз, бардыңыз, алдыңызда келдіңіз деп. Одан бөлек не істеп жатырмыз? Одан бөлек достар, сіздің қалаңызға біз не үшін кіріп жатырмыз? Ол жерде кім керек? Мына қараңыздар достар. Біздер қазір базардың ішіндегі адамдар осы кезде уже косякқа кіріп кеткен. Қалай дейтін болсақ, олар не аренда қымбат, екінші мына жақтан зат қымбат келеді, үшінші саудасы жоқ. Біз сол үшін не істеп жатырмыз? Мына жақтағы заводпен сіздердің орталарыңызда біз бір сөзбен айтқанда мост болып жатырмыз. Ол не деген сөз? Егер де сіз өз қалаңыздан осындай базар ашып, кәсіп ашқыңыз келсе, осындай қылып, сіз өзіңіз ең төмен бағаны, заводтан келген бағадан бізбен бірге партнер болғыңыз келсе, серіктес. Онда просто әр қалаға біз кіріп жатырмыз. Біздің Инстаграмда қарап отырсаңыздар, осы ютубта айтып отырамыз. Сол жерде уже біз кеттік. Енді қазіргі уақытта бізде уже Алматы, Тараз, Шымкент, Түркістан, Қызылорда, Ақтөбе, Орал, Атырау, Ақтау кіріп жатыр. Осы аптада полный кіріп боламыз. Қазір действующий жұмыс істеп тұрған Алматы, Шымкент, Түркістан, Қызылорда. Енді тағы да 4-5 қала қосылады. Содан кейін біз Құдай қалап осы жобамен біз Қытайға барамыз. Қытайда өздеріңіз бізбен бірге жүрем десеңіздер, көзбен көріп кетсеңіздер де болады Қытайдан. Қалай болып жатыр, не болып жатыр, чтобы көздеріңіз ашылу үшін. Сосын келгеннен кейін біз не істейміз? Мына северге қарай өтеміз. Сондықтан да жылдың аяғына дейін Қойкен екеуміз термостатымыз қайнап кетпесе, онда жылдың аяғына дейін Қазақстанның бүкіл қалаларында боламыз деген үміт бар. Келесі жылы Құдай қаласа региондарға кіреміз деген үміт бар. Енді кеттік, Q-маркетке кіріп көрейік. Сосын ары қарай өзі ішінде не бар, не жоғын көріп кетсін. Магазинде. Давайте. Достар, негізі бұл проекті отбасылық проект. Ол Қуан мен Розахан проект. Негізі біздер қараңыздар, біздер Ялян деп көп адам түсінбейді. Ялян деген не деп? Ялян деген вообще базар. Әр қалада өзінің базары бар. Бірақ соның ішіндегі Q-маркет деген компания. Біз бірақ Ялян деп айтып отырмыз, Ялянның ішіндегі бағамен береміз деген оймен айтып отырмыз. Бізде Ялян емес, бізде негізі Q-маркет. Енді давайте, ішінде не бар, не жоқ көріп жіберейік, сосын ары қарай сіздермен бірге дәл кетеміз. Енді қараңыздар, мен сайрай бергенмен жаңағыдай бизнесті құрып тастағанмен ішінде не отқан мен білмеймін, қандай зат сатылатынын білмеймін. Оны Роза ханым осыраның бірінші атаманы бір рет осының маманы любой нәрсені шашып тастайды. Біз Қуан екеуміз шулай береміз, өтірік Ал Роза ханым, енді мынаның ішінде не сатылып жатыр, не бар бізде? Айырмашылығы не біздің басқа қалалардан? Не үшін бізден алады? Жалпы біздің дүкенге келген қыз-келіншектер, кез келген адам болсын, бір зат алмай шыға алмайды. Себебі бізде аксессуарлар, соткаға керекті наушник, колонкалар, үйге қажетті заттар, кухняға қажетті мелкая техника, даже текстиль, посудаға дейін бар. Жүріңіздер көрсетейін енді. Бір көрсетші. Бізде вот сезонный хит товарлар сататын боламыз. Осы жылдың бізде сезонный хит товары осындай. Бізде лобовой зонтиктар бар. Яғни сіздердің панельдарыңызды күн сәулесінен сақтайтын болады. Осы лобовой зонтик биыл бізде хит продаж болды. Топ продажаның бірінші орындарында тұр. Бұның бағасы, представляете, бар болғаны 1750 теңге. Қандай керемет зат, және де пайдалы. Келесі товарларымыз, міне өздеріңіз көріп тұрғаныңызда, массажерлар, үйге қажетті кухонный весылар, мынандай балақайларға арналған планшеттар, көп товарлар бар. Жүріңіздер тағы басқа жақты көрсетейін сіздерге. Осындай бізде наборларымыз бар, термостың түрлері, миксерлер, мынандай набор ложек, вилок, мысалы. Подарокке, үйге арналған товарларын барлығын таба аласыздар. Осы жолы хит товарлардың бірі овощерезкалар, неше түрлі миксер, блендерларды біздің дүкеннен таба аласыздар. Айта берсе өте көп. Жүріңіздер тағы да текстильді көрсетейін. Біздің текстильден көріп тұрғандайыңыздай подушкалардың түрлері бар, латексный, бамбуковый подушкалар, сондай-ақ трендтағы пастельдар өте көп. Размерлері полуторка, двухспалка бағалары 3000 теңгеден жоғары кете береді. Роза ханым, енді қазір біз елдің бәріне айтып жатырмыз. Бізде ең арзан, заводтан прямой келеді, не деп. Давайте былай істейік. Бірден бір-екі эксперимент жасап кетейік. Давайте. Интернет-магазин бар ғой қазір? Я. Давайте прям көрсетейік соткамен. Интернет-магазинде қарайық бағасын қарайық, біздің бағаны көрсетейік. Не үшін біз бұлай екен, сосын түсіндіреміз. Так, қандай товарды көрсетсек болады? Ото. Так, мысалы, мынау миксер деп жаздым, ойыма келген.
Бізде осындай миксер бар, бірақ бренді Гёте не деп тұр? 28.000 теңгеден сатамыз. Біздер. Мына жерде қанша болып тұр? 138.900 деп. Ал енді айырмашылығы не? Айырмашылығында тек қана брендінде и цветінде, қалған насадкілерін барлығы Бізде қандай цвет? Бізде қара цвет и насадкілерін бәрі сондай. Анау цветке қарап тамақ піспей қалмайды деген жоқ қой, иә? Жоқ. Ондай жоқ. Ал функциясының барлығы на самом деле бірдей. Функциясы ішіндегі комплектациясы бәрі. Достар, қараңыздар. Мына жерде зат қымбат деп айтуға келмейді. Неге? Өйткені ол возможно заводтан кейін 3-ші, 4-ші адамнан алып атқан болуы мүмкін. Сол үшін де біз біреу жаман, біреу жақсы деп атқан жоқпыз. Біздің бар айтқымыз келіп атқаны, мына заттар мысалға бірден Қытайдан заводтан келеді де сізге қарай апарып береміз. Сол үшін біздің ортадағы посредниктер жоқ болғандықтан біздің бағамыздың төмендігі сол жерде. Өйткені әр посредник өзінің нанын жеу керек, өзінің логистикасын төлеу керек, өзінің расходтарын төлеу керек. Сол үшін де ол баға қосыла береді ғой. Ортада делдалдар кірген сайын. Біз сол делдалсы сізге дейін апарып береміз деген мақсатпен осындай затты заводтан сіздің ішіңізге апарайын. Тағы да бір-екі затты көрейік. Жүріздер, мына жақта тағы да Витек деген миксер тұр екен. Бізде дәл сондай миксер, бірақ Bosch деген миксер, міне көріп тұрғандарыңыздай, дәл бірдей. Мынау бізде 2600 теңге, Каспий магазинде ең арзан баға 9729 теңге деп тұр, ары қарай кете береді. Мен бағана айтып өткендей, достар, көрдіңіздер ғой, заводтан 100 теңгеге шыққан зат неге сізге 1000 теңгеге келетін, енді түсіндіңіздер ғой. Өйткені міне Роза ханым мен Қуан мырзаның басты айырмашылығы басқа компаниялардан. Олар заводтан прямо әкеп сіздің қалаңызға дейін жеткізіп беру. Сол үшін де, достар, біздер арзан деп не істемей қойып, просто біздер факт айтып жатырмыз, болды. Качество екеуіне де дәл сондай гарантия бере аламыз. Бітті. Роза ханым, сізге Алла разы болсын, отбасылық бизнестеріңіз өсе берсін, өне берсін. Біз енді бірге жаңа бір корабльге оттық, масштабқа шаяқты қуанғақта. Біз масштабқа шаяқты бір корабльге оттық. Енді осы корабльіміз үлкейе берсін, үлкен теңізге отырайық. Қазір көлге оттық қой. Теңізге барайық, ары қарай мұхитқа кетейік. Сонымен әлем аралап кетейік, Қуан мырза, иә? Болды, сіздерге Алла разы болсын. Жақсы, рахмет сізге. Сіздермен бірге Бақтияр мырза деп YouTube-та айта қойсын. Давайте, Q-Market уже сіздің қалаңызда. Яланың ішіндегі бүкіл заттар сіздерге кіретін болады.